Армысыздар, эфирде жаналықтар күнін айшықты оқиғасы біздің топтамамызда студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаналықтарымыздан көретіндеріміз. Қарағандыда Серік Ахметовпен бірге облыстық департамент бастығының креслосын 80 мың долларға саудалады деген деп айыпталған кеденің бұрынғы басшысына қатысты сот өтуде. Серік Баймағанбетов соққыға жығылдым деп аймақтағы 159-6 түзеу мекемесінің қызметкерлерімен соттасып жатыр. 9 ауданнан 2000-ға жуық үй су астына кеткен өңірде жаңа ғимараттар бой көтеріліп қолданысқа берілуде. Облыс әкімі Ақтоғайға арнайы барып, 26 отбасына пәтер кілтін табыстады. Облысымызда атазанымыздың 20 жылдық мерейтойына арналған іс-шаралардың алдыңғы легі басталып кетті. Бүгін аймақ басшысы Қазақстан Конституциясына 20 жыл медалімен мемлекеттік қызмет қатарындағы бір топ мамандарды марапаттады. Серік Ахметовке қатысты сот отырысында қорғаушылар мен мемлекеттік айыптаушылар куәгерлерден жауапты әрен алды. Өйткені уақыт үнемдеген судья Исламхан Есенбаев сұрақтардың жартысынан көбін қабылдамай тоқтатып отырды. Бүгін процесте жарық шамдарды өндіретін Стальцин компаниясының бұйрығын орындадық деген әкімдік куәгерлері сұрақ астына алынды. Қараша айына дейін өтет деген Ахметовтың сот отырысы бүгін экс-премьердің інісі басқарған Стальцин компаниясы төңірегінде өтті. Куәгерлер қатарында облыс әкімі аппаратының жетекшісінен бастап, аймақ басшысының орынбасары да бар. Шендері жоғары болғаннан ба, әйтеуір барлығы ғимараттың кіреберісіне емес, VIP-бөлмеге жайғасты. Ал прокурорлардың сауалына мемлекеттік қызметкерлердің жауабы қысқа болды. Имеется ли связь между указанными поручениями за номером 8 и за номером 9 акима области с этими мероприятиями? Не могу сказать, потому что функционал мой функционал данный контроль не входил по этим делам. Мой функционал был контролировать исполнение поручений. Поручение на момент... Значит, что касаемо реконструкции перекрестка проспекта Шахтеров и проспекта Республики, эта информация была подготовлена отделом архитектуры. Я это дело не курировал, скорее всего, я подписал, завизировал это письмо. Бірақ сұрақты жаудырмақ болған қорғаушылар мен мемлекеттік айыптаушыларды судья Есенбаев қайта-қайта тоқтатып отырды. Аузын ашпай жатып, іске қатысы жоқ деп, уақытты барынша үнемдеуге тырысты. Тіпті Ахметов пен темір торда отырған Әбдішевтің де сауалдары еленбеді. И вы, даже не выслушав вопрос до конца, грубо нас прерываете. Не грубо. Сұрақ қойғызбағаннан бөлек Фемида өкілдері тілшілерді сот залына кіргізуден бас тартты. Сондықтан бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдеріне процесті онлайн түрде тыңдауға тура келді. 330 томнан асатын қылмыстық істе бірнеше рет қайталанған Стальцин куәгерлерінен әлі де жауап алынбақ. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандыда Серік Ахметовпен бірге облыстық департамент бастығының орнын 80 мың долларға саудалады деп айыпталған кеденің бұрынғы басшысына да қатысты сот өтуде. Серік Баймағанбетов соққа жығылдым деп аймақтағы 159-6 түзеу мекемесінің қызметкерлерімен соттасып жатыр. Атышулы істі нүктесін қоямыз деген судьялар өзі істі болған Серік Баймағанбетовтың процесін ауыстыруға мәжбүр болды. Өйткені екі күдіктінің бірі ауырып емханаға түсіпті. Сотқа денсаулығының нашарлығын растайтын анықтама қағазында беріп жіберген. Ал ірі көлемінде ақша бопсалаған үшін осыдан 3 жыл бұрын 10 жылға сотталып бостандыққа шартты түрде шыққан Серік Баймағанбетовтың өзі көрінбеді. Есесіне екі қорғаушысы да осында. Адвокаттар тілшілер арасында арнайы конференция ұйымдастырамыз деп отыр. Өйткені ақпараттық агенттіктерде соңғы кездері кеденің бұрынғы басшысына қатысты жалған ақпараттар көбейді дейді. Кейінге шегерілген сот отырысының нақты күні әзірге белгісіз. Серік Баймағанбетов туралы жалған ақпарат таратқан бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерінің үстінен міндетті түрде арыз түсіреміз. Ал конференцияның күнін қазір нақтылап жатырмыз. Белгілі болғанда барлығыңызға хабарлайтын боламыз. 9 ауданнан 2000-ға жуық үй су астына кеткен өңірде жаңа ғимараттар бой көтеріп қолданысқа берілуде. Облыс әкімі Ақтоғайға арнайы барып, 26 отбасына пәтер кілтін табыстады. Қуаныш Тәулетер қоныс тойын аймақ басшысымен бірге тойлап, ыстық шайдан дән татқызды. Базарлығын арқалай келген облыс басшысы әр отбасының қуанышын өз көзімен көрді. Бұрынғы түгі қалмай қираған нысандардың орны зәулімеге толып, ел мерейін асқақтатып отыр. Аяғасты шаңырақтары шайқалған әулеттер 42-ке дейін құрылысты аяқтап тастаған шенділерге дән риза. Президентіміз нұсқауы бойынша облыс әкімі осы жаңағы президентіміздің берілген жаңағы тапсырмаларын
ұстанып. Дастархан жайып, қоныстойын тойлатқан ағайын әкімнің ықыласын ерекше күтіп, қымыз шайын ұсынып жатты. Заманауи құрал жабдықтар мен көмкерілген ғимаратты көрген атқамнерлердің де көңілдері көтеріңкі. Әзіл айтып, әр үйден ырымын жасап, ауыз тиіп шықты. Ақтоғай облысы Қарасу ауылында 26 үй суасына кеткен мердігерлер 10 баспананы қайта тұрғызып қолданысқа берді. Ал қалған нысанның құрылысы 42-тің 10-на дейін аяқталады деп сендіріп отыр. Биылғы жылы болған су тасқыны біз көктемде де оны айтып едік. Мына гидрометцентр оны бізге зерттеп айтып отқаны 40 жылдан астам болмаған зат. Сол сондықтан біз ойлаймыз, болашақта осындай су тасқын болмайды деп. Сондықтан соған сүйене отырып, жаңағы қазгидрометтің зерттеуіне сүйене отырып, осында шешіп қабылдадық. Көктемгі тасқыннан зардап шеккен басқа аймақтың тұрғындары да күн санап өз шаңырақтарына кіруде. Енді шенеуніктер қыркүйектің бірі күні Шахтинск қаласының халқын жарылқамақ. Ал кілт табыстау рәсімдері келесі айдың 10-на дейін аяқталады дейді облыс басшысы. Гүлназия Амирханқызы, Олжас Қаппасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл сауда белгілерімен. Галвин А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Облысымызда атазанымыздың 20 жылдық мерейтойына арналған іс-шаралардың алдыңғы легі басталып кетті. Бүгін аймақ басшысы Қазақстанның конституциясына 20 жыл медалімен мемлекеттік қызмет қатарындағы бір топ мамандарды марапаттады. Нұрмұхамбет Әбдібеков ел басқарған әкім қараларының аймағымыздың дамуына қосқан үлестері үшін алғыс айтты. 1995 жылы қабылданған конституция еліміз үшін аса маңызды құжат. Елбасы өз сөзінде конституцияны қатаң басшылық қалу мемлекеттің табысты дамуы мен қоғамдағы азаматтық келісімнің негізі деп атап көрсеткен болатын. Бүгінде Қазақстанның әлем мемлекеттерімен терезесі тең түсіп, елеулі жетістіктерге жетуі ата заңымыздың өміршеңдігін дәлелдеп отыр деп атап өтті Нұрмұхамбет Әбдібеков. Республикамыздың мемлекеттілігін, тәуелсіздігін, демократиялық құндылықтарын айғақтайтын бірден-бір құжат бұл конституция. Әр азаматтың көзқарас еркіндігі, таңдау мүмкіндігі, сенімі, бейбіт өмірі қамтамасыз етілген елде ғана саяси тыныштық орнайды. Мен бүгін осында жиналған барлықтарыңызды елбасының атынан конституция күнімен құттықтағым келеді. Әрі бұл жоғарғы марапат үшін қошеметпен сіздерге табыстағым келеді. Себебі бұл сіздердің еңбектеріңізге деген құрмет. Өз кезегінде Қазақстан мемлекеттігінің заңдық негізіне айналған конституция қоғамымыздағы тұрақтылық пен келісімнің берік іргетасы болып табылады деп түйіндеді аймақ басшысы. Еліміз бен өңірді дамытуға елеулі үлес қосқан жерлестеріміз бүгін ерекше сыйға ие болды. Айта кету керек, бұл медаль Қазақстан Республикасы конституциясының ұлықтылығын қамтамасыз етуге, ел тәуелсіздігін қазақстандық қоғамдағы келісім мен тұрақтылықты нығайтуға, азаматтардың конституциялық құқығын қорғауға елеулі үлес қосқан тұлғаларға, сондай-ақ Қазақстан Республикасы конституциясының 20 жылдығы құрметіне беріледі. Меруерт Балкиева, Олжас Қаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сондай-ақ бүгін облыс әкімшілігінде аймақ басшысы мерекелік медальмен 50-ге жуық еңбек ардагерлерін марапаттады. Олардың арасында елбасымен бірге жұмыс істеген қарт еңбеккерлер мен түрлі мемлекеттік емес ұйымдардың өкілдері де бар. Ардагерлер үшін бүгін ерекше күн. Әсіресе елбасымен үзеңгілес қызмет атқарған қарттардың жанарында ұшқын бар. Мереке қарсаңына орай еткен еңбектерінің жемісі ретінде омырауларына медаль тағылып, аймақ басшысы арнайы құттықтады. Баршаңызды мына біздің еліміздің конституциясын 20 жылдығымен ең біріншіден шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Сіздерге отбасыларыңызға амандық тілегім келеді. Әрқашан да аспанымыз ашық болып, тек осындай қуанышты жағдайда кездесетін болайық деп тілегім келеді. Мереке қарсаңына орай облысымыз бойынша жалпы 400 адам үкіметтік марапатқа ие болды. Сондай-ақ конституция мемлекеттік саясаттың ілгерілігі мен заңның маңыздылығын айғақтайды. Бұл өз кезегінде еліміздің қарыштап дамуына өз септігін тигізуде, деді шара барысында облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ата заңымыздың 20 жылдығына орай қаламызда еңбегі сіңген біршама азаматтардың кеудесіне төсбелгі тағылды. Шаһар басшысы Нұрлан Әубәкіров айтулы мерекемен құттықтап, елбасы жіберген арнайы сыйлықтармен өзі табыстады.
Мыңдаған балаға білім беріп, алтын ұядан ұшырған Күләш Шайкенова физика пәні мұғалімі болып қызмет еткен. 38 жыл өмірін педагогикаға арнаған ардагер 75 жаста. Бірнеше марапаттың иесі кейуана ата заңымыздың төл мерекесі қарсаңында еңбегінің тағы еленгеніне қуанышты. Мен үкімет басшысы президент Назарбаевты ақ патшам деп атайым. Ол кісімен құрдаспыз, бір айдамыз. Сол кісінің қолы қойылған мынандай медаль алу дегенім өзіміздің қаламыздың әкімінің қолынан алу деген үлкен бақыт айналайын. Мен өмірімді ұстаздыққа арнағанмын, қазір пенсиядамын. Бізді пенсияда демей осылай еңбегімізді бағалап, осындай қуанышқа бөліп жатқанына менің бақытты бір күнім айналайын. Күләш апайдан бөлек инженер де, депутат та, кенші де, дәрігер де қала басшысының марапатына қол жеткізді. Ерен еңбегін сүйікті мамандықтарына арнап, Қарағанды өңіріне еңбегі сіңіп, дамуына үлес қосқан азаматтарды Нұрлан Әубәкіров ерекше ықыласпен құттықтады. Және тәуелсіздігіміздің тірегі ата заңымыздың негізгі қағидаларына тоқталды. Конституцияның өзекті қазіргі қағидаларын негізге ала отырып, біз мемлекетті арттыру үшін өмірлік маңызы бар өзгерістерді жүзеге асырудамыз. Нарықтық экономиканы қалыптастырып, демократиялық қоғамның негізін салдық. Құшағы гүлге, кеуделері тағы бір белгіге толыққан қаламыздың озат тұрғындары әкіммен естелікке суретке түсіп, бірінен соң бірі алғыстарын жеткізіп тарасты. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды облыстық мәслихатының тұрақты комиссия отырысында ауыл шаруашылығы мәселелері талқыланды. Өңірде шаруашылықпен айналысатын тамақ өнімдерімен қайта өңдеуші 106 кәсіпорын бар. Дегенмен Еуразиялық одақтың арзан тауарлары сауда орындарын толтыруда. Ұлттық валютаның құбылуына байланысты азық-түлік бағалары да ауытқып, халық көңілін алаңдатуда. Мәслихат депутаттары осы және басқа да шараларға және ұсынылған жобаларға қажетті түзетулер енгізілді. Департамент басшысының айтуынша, ауыл шаруашылығында астық 23, ет 22, сүт 11, нан өнімдерінің 22% өңделеді. Аймағымызда соңғы 7 айда 101 өнім өңделіп, өндіріс көлемі 46 миллиардтан астам теңгені құрады. Нарық талабынан сай жылдан жылға сауда орындарында азық-түлік мөлшері артып келеді. Сонымен қатар Еуразиялық одақ арасында бәсекенің жоғарылығы отандық өнімнің өркендеуіне кедергі келтіруде. Балқаштағы сүт жағасы компаниясының өнімі азаюына байланысты субсидия алуы да қиындай түскен. Біз құрылтайшылармен кездесіп, облыс әкімімен бірге мәселені қарастырдық. Кәсіпорын күніне 40 тонна өндіріп келсе, қазір ол деңгейі төмендеген. Сондықтан оларға 20 тонна сүт өндіруді ұсындық. Тағы бір жағдай компания 4 тонналық танкер алғысы келеді. Мемлекеттің көмегімен 2 тонна танкер алуына болады. Біздің талабымыз орындалса, субсидия береміз. Бүгінде тамақ өнімін өндірушілердің 60%-ын астамы заманауи тиімді технологияны пайдаланбайды. Сондықтан оларға да субсидия берілмейді. Ұсақ шаруашылықтардың жаңа техниканы алуға шамасы келмейді. Енді жер телімдерін пайдалану заңы бойынша игерілмей бос жатқан жерлер үлкен кәсіпкерлерге беріледі. Ет өнімдері өңделгенмен шұжықтар экспортқа шығарылмайды. Бүгінде Карл Маркс құс фабрикасында да біраз келеңсіздіктер орын алған. Ол құс фабрикасындағы мәселелер дұрыстап қарап шешіңіздер. Біз отандық өнімді дамыта алмай жатқанда келеңсіздерге жол беруге болмайды. Дегенмен ауыл шаруашылығы өткен жылдарға қарағанда дамып келеді. Басқа да кездесетін түйткілді дұрыс жолға қойыңыздар. Қарағандыда 75 тонна ұн, 151 тонна ет экспортталады. Алайда еліміздің дүниежүзілік сауда ұйымына кіруіне байланысты ауыл шаруашылығы өнімдерін бәсекеге қабілеттілігін арттыру қажет. Мәслихат депутаттары департамент басшысының ұсыныстарына түзетулер енгізіп, аталған істерді атқаруына қолдау білдірді. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбек, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ата заңымыздың 20 жылдығын қаламыздағы Гүлдер балабақшасы да атап өтті. Бүлдіршіндерге еліміздің құнды құжаты таныстырылып, құқықтары туралы сөз болды. Көздері балбұл жайнаған кішкентай балақайлар да отанына деген сүйіспеншілігін өлеммен жеткізді тілші материалында. Оң қолын кеудесіне қойып, әнұранымызды шырқатып тұрған бұл бүлдіршіндер небары 5 жаста көк туымызды желбіретіп, мемлекеттік тіл мен рәміздерге деген құрметін осылайша білдіріп жатты. Бала көңіл бейбіт елімізді сүйеміз, ол үшін әлден дайындаламыз деп жырға да қосты.
Тәуелсіздіктің тірегі азаматтарымыздың құқығы мен бостандығының кепілі ата заң. Әлемдегі ең жас конституциялардың бірі болсақ та, жеткен жетістігіміз бен зайырлы әрі демократиялық ел Қазақстан. Тәуелсіздік жолындағы ата-бабаның еңбегі мен күші, батырлығы ұрпақ бойына бесіктен сіңіруді мақсат еткен тәрбиешілер де бүгін біліктіліктерін аямады. Конституция күнінің негізгі мақсатын түсіну ретінде әр бала өзінің осы тәуелсіз мемлекетте ата заңын білуі тиіс. Ол ата заңымыз дегеніміз әр бала өзінің мемлекеттік рәміздерін білуі тиіс. Онда ту, елтаңба, әнұран. Олар осы ата заңға сүйене отырып, осы рәміздерді білуі керек. Іргетасы 1975 жылы қаланған балабақшада 5 мемлекеттік 6 орыс тілді топ бар. 30 тәрбиеші әр мерекені қалт жібермей, бүлдіршіндерге ел тарихы мен ата заңды ерінбей үйретеміз дейді. Гүлезе Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қалалық мәслихат депутаттары жылу маусымына дайындықтар тексеруде. Екі айдан бері тексеріске шығып жүрген депутаттар сапар барысында Майқұдық елді мекеніндегі пәтер иелері кооперативінің жұмысымен бақылады. Қыстың қамын жазда ескермесе, арқаның қытымыр аязы бейғамдықты көтермейді. Депутаттар іссапарын көгілдір тоғандар ықшамаудандағы аулалардан бастады. 9 үйдегі пәтер иелері кооперативінің жетекшісі Ольга Лазоркина барлық жертөлелерді көрсетіп шықты. Мұнда бәрі жылу маусымына дайын. Автоматтандырылған жүйе ғимаратты жылытып қана қоймай, жылу энергиясын үнемдеуге де жағдай жасайды. 9 қабатты үйдің есік терезесі жалпы материалдары заманауи құрылыс материалдарымен жабдықталған. Мамандардың айтуынша, жаңа жүйенің тиімділігі мен кемшіліктері де жоқ емес. Су өткізгіш құрылыс материалдары қабырғаларды ылғалдандырып, жауын мен еріген қар суынан жертелі үші суға толып кетеді екен. Су ағарларға жөндеу жұмыстары жүргізілмегендіктен, барының өзі жабылып, қайта салынбағандықтан жолдың үсті де суға әркіліп жатады. Енді қалалық әкімшілік депутаттардың ұсынысы мен мердігерлердің жөндеу жұмыстары мен су ағарлардың сметалық жобасын бекіткенде өздері қатаң қадағаламақ. Себебі коммуналдық мекемелер бұл жұмыстарды дер уақытында хабарламаған. Егер су ағарларының жоқтығын құрылыс жүріп жатқан кезде айтқанда, мұндай келеңсіздіктер болмас еді. Биыл өте қатты қыс болады деп болжануда. Әрі қаржылық дағдарыс та болып жатыр, өздеріңіз білесіздер. Сондықтан сіздермен бірлесіп бұл қиындықтардан шығуымыз қажет. Мартбек Мамыраев ықшамаудандағы әсем пәтер иелері кооперативіндегі баспаналарды шатырдан суға тұрғындар сырттан көмек күтпесе де жөндеу жұмысына өздерінің күші жете бермейді. 22-ші үйде осы аулада орналасқан, қысқа дайындалу қажет. Ал тұрғындардың жаз бойы жұмыс істейтін мезгілде қажетті ақшаны жинап бермейтін дәстүрлі ауруы тағы бар. Түйінде түйткіл ақырында күзде апат жағдайға жеткізеді. Басқа мәселелер де айта берсе жетіп артылады. Мен не істейтінімді білмеймін, тіпті түсінбеймін де, қоқыс шығарылмайды, үйіліп жатады. Біз өзімізше қолдан келгенше жинаған боламыз, бірақ таудай үйіндіні тазалауға өзіміздің шамамыз келмейді. Тиісті мекемелер жұмыс істесін. Мартбек Мамыраев атындағы алаңның айналасы да көңілге көлеңке түсіреді. Гүлдер отырғызылмаған, жол төсеніштер тозып кеткен. Бұл жерде демалудың өзі мүмкін емес. Ауладағы балалардың спорттық ойын кешені де тарнада жүріп өткендей сұрықсыз күйде. Ал арнайы бөлінген мемлекет қаржысы кімнің қалтасында кеткені белгісіз. Очень сложная зима обещает быть. Биыл өте қатты қыс болады деп болжануда. Әрі қаржылық дағдарыс та болып жатыр, өздеріңіз білесіздер. Сондықтан сіздермен бірлесіп бұл қиындықтардан шығуымыз қажет. 15-ші ықшамаудандағы үйлерде апатты жағдайда тұр. Коммуникация жұмысы күз жақындағанда ғана қолға алынуда. Пәтер иелері теплотранзитпен бірлесіп, тиісті істерді атқаруда. Октябрь ауданында 800 үй бар, оның 125-і әлі қысқа дайын емес. Әйтеуір тұрғын үйлердің 85% қалыпты деңгейде деген үміт бар. Жылу маусымына дайын емес тұрғын үйлерді түсіндіру жұмыстары жүргізіліп бақылауға алынды. Тазалықты сақтау, кәріс құбырларын, жертөлелерді жөндеу сияқты мәселелер тиісті мекемелермен халықтың арасында жиындар өткізіліп, шешуге тырысамыз. Пәтер иелері кооперативі жақсы жұмыс істейтін, тұрғындары белсенді үйлер қытымыр қысқа да сақадай сай. Ал пәтер иелері кооперативі де жоқ, баспаналардың не болатынын уақыт көрсетеді. Жаңабек Нарев, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал дамуында тежеуі бар балаларға арналған облыстық 3-3 мектеп-интернатта мектепке жол акциясы бойынша балаларға оқу құралдары сыйға тартылды. Онда кәсіпкерлер жиналып демеушілік танытқан, шара аясында мектеп ұжымы қойылымдар мен концерт қойып, көпшіліктің көңілін көтерді.
Ақыл есі дамуы шектелген 300-ге тарта оқушы оқитын мектепте демеушілердің көмегімен игі шаралар жиі ұйымдастырылады. Кәсіпкерлер бұл жолы 30 оқушыға мектеп жабдықтарын таратты. Ангелина Мукатаева 6-шы сыныпта оқиды. Өздеріне қамқорлық көрсеткен аға әпкелеріне Ангелина ризашылығын білдірді. Біздің мектепте мектепке жол акциясы өтуде. Демеушілер сыйлықтарымен келді. Бізге сөмке, қалам, қарындаш, дәптерлер береді. Мен оларға үлкен рахмет айтамын. Бұл балалар мектеп-интернатта 9-шы сыныпқа дейін оқиды. Одан кейін дәрігерлер кәсіби білім алуға жарамды деп рұқсат берсе, колледждерде кәсіптік мамандық игереді, немесе арнайы курстардан өтеді. Білім ошағында 100-ден астам педагог қызмет атқарады. Сонымен қатар медицина мамандары да балаларды үнемі бақылауда ұстайды. Бүгін біздің демеушілеріміз оқушыларды жаңа оқу жылына дайындау үшін оқу құралдарын дайындап алып келді. Біз мектеп ұжымының атынан, оқушылардың атынан, ата-аналардың атынан үлкен алғысымызды білдіреміз. Мектепке жол акциясы 2009 жылдан бастап өткізілуде. Мүмкіншілігі шектеулі балаларға Сбербанктің басшылары сияқты кәсіпкерлер мерекелерде әрдайым қолдау білдіріп келеді. Жаңабек Наров, Марат Күлтенов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Мирас клубының жеткіншектері ешкімге қажет еместер деп аталатын фильмнің тұсаукесерін өткізді. Бұл түсірімде қоғамның шеттетілген панасыз балалардың мәселесі көтерілген. Басты рөлдерді сомдағанда атақты әртістер емес, қарапайым балалар болды. Алдағы уақытта көрсетілім қаламыздың мектептерінде ұйымдастырылатын болады. Қаметражды бұл фильм небәрі 2 апта уақыт ішінде түсірілген. Тіпті сценарийді де Мирас клубының жеткіншектері өздері жазған. Өмірден алынған ащы шындықты еш боямасы сол қалпы беруге тырыстық дейді жас әртістер. 101-ші мектептің 10-шы сынып оқушысы Швецов Александр бұл түсірілімде жағымды кейіпкердің рөлін сомдайды. Ешкімге керек жоқ, қоғам қажет етпейтін тастанды балалардың тағдыры туралы фильм жасау көптен көкейімізде жүрген. Енді міне соның сәті түсті дейді жеткіншектер. Ал Саша болса болашақ мамандығын сахнамен байланысты. Біз жазғы демалыста өз достарымызбен әлеуметтік ролик түсіреміз деп шештік. Басты тақырыбымызда жастар болды. Себебі қазір қоғамда жастар қатыгездікке бой алдырып барады деп ойлайды. Алайда олай емес. Біздің яғни жастардың жақсы жақтары да бар. Біз жақсы мен жаманды салыстырып көрсетіп отырып, осыны қоғамға жеткізгіміз келді. Фильмдегі жағымсыз рольдердің бірі Шпилка. Анасы қайтыс болғаннан кейін, өгей әкесінен үнемі таяқ жейтін қыз ақыры үйінен қашып шығып, көше қаңғыбастарының қатарына қосылады. Қараусыз қалған үйлерді паналап өмір сүреді. Шпилканың рөлін сомдаған Анна кейіпкердің жағымсыз қылықтарын жан жылуына зәрулікпен туындаған әрекет дейді. Ең бастысы, қоғам қажетсінбейтін қаңғыбас балалардың бір-біріне деген бауырмалдығы, өз ортасының заңын бұзбайтындығы еріксіз көзге жас алдырады. Менің кейіпкерімнің басынан түрлі жағдайлар өткен. Маскүнем мүгей әкенің таяғы қаршай қызды көшеде өсуге итермелейді. Ол көп ашылып сөйлесе бермейді. Өз ортасынан бөлек айналасындағылардың барлығына да секеммен қарайды. Бұл көрсетілімде жастар екі түрлі мінездемемен сипатталады. Бірі көшеде ұрлыққа түсіп, анаша шегіп, теріс жолға түссе, енді бірі керісінше қарттарға көмек қолын созып, құбырдың ішіне кіріп кетіп шыға алмай қалған кішкентай баланы құтқарады. Тұрақсыз көше кезген қаңғыбас жеткіншектердің бір тобы осылайша қайырымдылық жасаса, енді бір тобы кері әрекеттер істеуде. Біз тек жастардың өздері өмір сүретін ортасына бей-жай қарамайтынын түсіндіргіміз келді дейді жастардың ұстазы. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.